الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما تعلمنا وزدنا علما وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن اللهم ربي يسر ولا تعسر رب تمن بالخير أه بقن إن شاء الله استواش إلى بلات أقيداغ بر өте маңызды бір тақырып барлығымыз осы тақырыпты терең түрде түсінуімізді алла тағаладан сұраймыз иншалла Истива деген э, ибн араби абу бакр ибн әл араби ан айтады истива сөзі араб тілінде 15 бес мағына болып келген ақиқат менен мәжәз болып 15 бес келген истива сөзі сол 15 бес мағынаның ішінде аллаға жаіз аллаға лайық түрде мағыналары бар кейін аллаға лайық болмаған тек қана жаратылыстарға қатысты мағыналар бар сондықтан истива егер истива сөзі тәмәккүн орын алу мағыналарына келсе әл истиқрар орналасу жайлану мағынасына келсе немесе әл итисал тию сүйену мағынасына келсе немесе әл мұһада жақ қарама қарсы жақ мағынасына келсе бұлар барлығы бұл айтып жатқан мағыналары барлығы жаратылыстарға лайық жаратылыстарға берілетін бір мағына болып саналады бұл айтып жатқан тәмәккун истықрар иттисал бола бұл мағыналар орын алу орналасу жайлану тию жан жақты отыру бұлар барлығы кімдерге лайық жаратылыстарға лайық аллаға бұл мағыналарды беру мүлдем жайыз емес Сонда, истива деген сөзімізді истива құранда келген аллаға бұл айтып жатқан мағыналарды айту мүлде жайыз емес себебі алла тағала алла тағалаға жаратылыстарға берілетін мисал аллаға берілмейді ешқашан себебі алла тағала барлығыны алла өзі жаратты қалай алланың аллаға мисал бергенде өзі жаратылған нәрселерменен аллаға мисал беріледі ол ақылға сыймайды ғой Sonradan bu oksas müteşabih sözler diyemiz o kelimel, Bu manalar mana birgenimiz etti Ee, İmam Malik radıyallahu an aitkan şekilde aitumuz parz bolat. Sebebi Allah'ını biz e, namazda ne diyemiz? Subhanallah Allah'ın paksin o. Her türlü әртүрлі кемшіліктерден жаратылыстарға ұқсайтын нәрселерден сен пәксің дейміз ғой демек алланы пәк ету парыз имам мәлік радиаллау ан сабақ бергенде бір кісі истива жайлы сұрақ берді алла тағала қалай истива етті деп сұрақ береді сөйтіп истива сөзі сұрағанда имам Малик радиаллау ан кішкене ойлап истиуа сөзі араб тілінде келген мәлім белгілі бір сөз көп манасы бар бағана Аллаға қалай деп сұрақ беру мүлде жайыз емес алла үшін әрқашан алла тағала ғарышта отырды деген мағынаны бердік пе дереу ақыл ойымыз қалай отыр деп сұрақ беріледі бізге ақылымызды ойымызды жаратқан кім алла ешқашан алла өзі жаратқан нәрселерменен аллаға мысал беріп алланы түсіне алмайды адам солшін алла отырды дедік пе дерау дейді, ақыл ойлайды қалай отыр қашандан бері отыр не үшін отыр кейін отырды дегенімізде ғарш үлкен ба немесе алла үлкен ба демек ә, көп сұрақтар мейімізге келеді бұлар барлығы аллаға жайыз емес егер сондай дегенімізде алла аллаға ә, аллаға мекен берген болып саналады Сонда, ғайру мақул. Аллаға қалай деп сұрақ беру мүлде жәіз емес ақыл есі дұрыс адам аллаға қалай деп сұрақ берілмейді бермейді себебі истива дегенімізді истива дегенімізді отырған секілді мағынасына келеді ғой деді қой ақыл есі дұрыс адам аллаға алла отырды деп сұрақ ой келтірмеу, парс. себебі аллаға бұндай мағына беру алланы шектелген бұ, бұл отыру деген сөзіміз шектеулі денімен ғана болғаны үшін аллаға бұл сөз дұрыс емес болады Мысал, бір кісі отырды дейміз ғой отырды оның денесі отырғаны барлығы шектеулі болып саналады да сонда егер алла отырды дедік па аллаға шек шектеулі берген болып саналады бұл адамды күпірлікке апарады бағана айтқанымызда бұл жаратылыстарға берілетін сұрақ аллаға берілмейді отыру дегеніміз сәтті отыру мағынасы шектеулі денемен ғана болғаны үшін аллаға болай ә, мағына берілмейді алла тағала өзі де сипаттары да аллаға ә, алла тағала өзі де сипаттары да ә, жаратылыстарға ұқсамайды алла тағала өзі де сипаттары да болмыстарға ұқсауға пәк енді қараңыздар бауырлар сондай кісілер келеді айтады бізге мысалы алла тағала отыр бірақ қалай отырғаны бізге мәлімсіз біз оны білмейміз деген сөзге сеніп қалмаңыздар қашан, алла тағала отырды дегенімізді ол отыру жайлану жайласу бұл тек қана денемен ғана шектеулі болғаны үшін аллаға айту мүлде жаіз емес алла тағала истива етті ар жағы кірмеу керек білмедіңіз ба кірмеңіз алла тағала ғарышта отыр қалай отыр деген сұрақтарға кіру күпірлікке апарады демек алла тағала бұндай бұн сипат беру бұлай мағыналарға жаратылыстардың мағынасыны аллаға беру мүлде жаз емес алла тағала құран кәрімде алла тағала еш ештеңеге ұқсамайды ол пәк ол естуші көруші есі болған зат жалғасы имам мәлік жалғастырды бұл жайлы сұрақ беру бидғатқа кіреді деді демек бұндай мәселелер бұлай бұндай мәселелерге э, сенетіміз, алла тағала бар еді алла тағала бар еді онымен бірге ештеңе жоқ еді кейін алла тағала ғарышты жаратты бірақ бұл жаратылған нәрселер алла үшін бұл ғарыш алла үшін бір бағыт бір орын болмады алла әзелден бар еді ештеңе жоқ еді онымен бірге осындай иман етуіміз керек енді қараңыздар мүфәсірлердің ә, сөзіне қарайтын болсақ Әлі салаф, салих, яғни мүфәсірлердің барлығы имам мәлік сөзіне ешқайсысы қарсы келмеген имам мәліктің ақидасы қалай болса мүфәсірлер Аллах жайлы осындай мағына беріп ақидасын түзеткен қараңыздар енді имам ат табари мүфәсірлердің шайхы дейді да бұл кісі истиуаны қалай мағына берген истиуаны истиуа деген патшалық менің биліктің мағынасы патшалық менің билікті, билікті жоғарлату. кейін бас ә, вал, ә, бойсындыру

интиқал менен зәуал интиқалды түсінейік қараңыздар интиқал деген бір жерден бір жерге орын ауыстыру зәуал деген тоқтау тоқталу мағынасына келеді да енді тоқтау тоқталу бір жерден басқа бір жерге орын ауыстыру мағынасында емес патшалық менен билікті алла тағала жоғарылатты демек сөзі, истиуаның сөзінқ бұл кімдерге сай жаратылыстардың мысалы бұл бір жерден басқа жерге орын ауыстыру жүріп тоқтау демалу тоқталу бұл жаратылыстардың мысалы ол аллаға айтуа аллаға қалай айтылады қалай патшалық менен билікті жоғарылатты тоқтау тоқталу ауысу бір жерден басқа жерден ауыстыру мағынасына емес патшалық менің билікті жоғалатты демек егер имам табари сонда не деп жатыр патшалық пен билікті жоғарылатты егер орын ауыстыру тоқтау мағынасы берілгенде ол адамды күпірлікке апарады к көп, көп бауырларымыз әхлі салаф сәләфи бауырларымыз осындай истиуа де көп қателескен ар жағы кіріп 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 мағынасын бере берген сонда ешқашан алла тағала біз ойлағандан да пәк та да? әрқашан соны ойлауымыз керек біз қанша ойласақ та біздің ойымызды жаратқан алла ешқашан бұл жаратылған ой аллаға ойла алмайды мысал бере алмайды имам азам абу ханифа бұл кісі не деді ғарыш жайлығар біз мойындаймыз біз иман келтіреміз алла тағала ғарышта истиуа етті. енді қараңыздар бұдан кейінгі сөзге қараңыздар оған бір қажет немесе үстінде жайлану отыруға мұқтаж болмай алла тағала ә, алла тағала ғарышты жаратты ештеңеге мұқтаж болмай Деңісті, жарады, ал ал ғаршты да сақтайды, алла тағала ғарышты жаратты демек ғарышты бір қажет үшін емес қажетсіз түрде ғарышты жаратты деп Алла тағала ғарышты сақтайды ғарыштан басқасын да сақтайды бірақ ешқайсыға алла тағала мұқтаж емес дейді енді осы маңызды сөзді айтады фалауканамхтжн қараңыз егер ғарышқа мұқтаж болғанда мұқтаж деген ғарышты қазір түрді мағына бергенде мысалы алла тағала отыр деген мана беріледі ғой адасқан бауырлар демек алла тағала отыр ғарышта отырды деген сөз демек алла тағала ғарышқа мұқтаж деген сөз да ғарш алланы сақтайды деген мағынасына келеді да алла сақтасын имам Азым не дейдіғарыш қажет болмай ғаршы жаратты алла тағала өзі ғаршы сақтайды деді Енді, муحتачан, егер ол алла мұқтаж болғанда ғарышқа мұқтаж болғанда ал ол алла тағала егер мұқтаж болғанда әлемді дүниеде жоқтан ба, бар етуге ут басқаруға у сақтауға кәл махлуқин, жаратылыстар секілді күші жетпейтін еді дейді алла тағала барлық нәрсеге күші жетеді қажетсіз түрде жаратты егер мұқтаж болғанда деп жатыр бағана айтқан сөзі ға, әлемді оны басқаруға оны сақтауға жаратылыстар секілді күші жетпейтін еді дейді енді уу жалғасыы имам азм сөзіу егер ол бір мекенде отыруға, жайласуға мұқтаж болар еді дейді ол ол алла үшін мекен мекен дегеніміз ол жаратылғандар бұлар мекен уақыт барлық нәрсе жаратылған ғарш өзі де да жаратылған тек қана ә, ә, Ибн тағы басқа ғалымдар ғарш алла секілді әзелден бар еді дейді бұл күпірлікке апарады бұл ғарш тағы басқа нәрсе барлық алладан басқа нәрселерді алла тағала жаратты алла тағала құран қияметте барлық нәрсе хәләк болады деді демек ол егер әзелден болған нәрсе қалай хәләк болады алла тағала тек қана алладан басқа барлық нәрсе хәләк болады деді имам азам егер ол мекенде болғанда отыруға мұқтаж болар еді деп жатыр енді тағы бізге сұрақ беріп жатыр олай болса, айна кән Егер отыруға мекенге мұқтаж болғанда онда ғарышты жаратпай тұрып алла қайда еді деп жатыр де хадистерде біз айттық қой алла тағала бар еді онымен бірге ештеңе жоқ еді Kinden carattı Allah Teala. İmam al aşari İmam Tabari, İmam Azam, sözünü ayıtı. İmam al aşari akıdağı, galimlerden. İmam Maturidi, İmam Aş'ari. İmam Aş'ari'nin sözüne ayıtıdan basak. Allah Teala, Ve huve O, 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 адасқан бауырлар осындай мағынаға адасып кеткен не деп жатыр имам әл ашари ол алла ғарыштың және де барлық нәрсенің үстінде бұл не деген яғни бір нәрсенің үстінде деген мағынасын біз ақыл түсінеді мысал мысал бір нәрсенің үстінде бір нәрсе қойылды осындай мағына түсінбеуіміз керек ғарыш және де ға, барлық нәрсенің үстінде деген жоғарғылық деген сипаты бар алланың алла биік алла жоғары әрқашан ол бір нәрсенің үстінде деп мағына берілмейді ешқашан сонда фауқия енді фауқ алла тағала үстінде айтуымыз ол ол мағына қате фауқия алланың фауқия деген сипаты бар яғни ұлықлық жоғарғылық деген сипаты бар енді фауқия деп жатыр имам әл ашари фауқия ғарышқа аспанға жақындықты яғни аллаға мертебе бермейді яғни алла тағала бұрындан әзелден мәртебесі жоқ еді ғарышты аспанды жаратты мәртебеге жоғарылыққа ие болды деген мағынаны түсінбуіміз керек алла тағала әзелден бар еді барлық нерсені, барлық нәрселерді кейіннен жаратты қаласа барлық нәрсені жоқ қылады бірақ ол тенгеге мұқтаж емес демек ауқи жоғарылық биіктік алла үшін ешқандай бұл ғарыш бұл аспан басқа нәрселер аллаға жақындық көбейіп бермейді алланың жоғарылық сипаты сәбет жаратты ма жаратпады ма алла үшін ешқандай кемшілік көбейшілік болмайды әзелден қалай сипаты бар еді осындай алла үшін бір мәртебе берілмеді о, керісінше оның мәртебесі ғарыштан да ұлық деп айтты имам әл Дегенменен, ол барлық болмыстарға жақын алла тағала қандай биік дәрежеге әзелден бар еді барлық болмыстарға жақын құрметті бауырлар енді біз ойлағандан да алла тағала пәк екеніні біз түсіндік Истива, қандай мағынаға келгеніні біз түсіндік енді алла тағала ғарышта дейміз алла тағала қала айтқан болса солай айтамыз бірақ сұрақсыз оқсат ұқсатпаусыз алланы ә, алла ғар, ғар, Аллах тағала ғарышта истива айтты алланы айтқандай айтуымыз болады бірақ ә, осында истианың мағынасыны отырды бағана айтқан мағыналар жаратылыстардың жаратылыстарға берілетін мағыналарды аллаға айтып стиайтты десек бізді ә, тура ақида болып саналмайды Өткені алла тағала өзі айтты Ар-рахмана рахман алла тағала етті. енді кейбір ғалымдар айтады алла тағаланың әмірі етті. яғни ең ұлық жаратылыс ғарыш алла тағала ғарышты жаратты ғарыштан үстін ешқандай жаратылыс жаратпады деген мағынасын берген ол ештеңеге ұқсамайды енді қараңыздар ғарыш адамзат білетін ең ұлық жаратылыс болып саналады алла тағала та, айтты ғарышта айтты ғарыш алла үшін бір жаратылыс ұлық болса да бір жаратылыс енді төмен нәрсеге де зікір етіп етті деген болса да болатын еді себебі ұлық болсын кіші болсын алла үшін не бірдей алла үшін барлығы жаратылыс Сонда, біз құран кәрімді қарайтын болсақбб алла ұлы ғарыштың раббысы бұл не деген тек қана ұлы ғарыштың раббысы ма алла тағала әрине олай емес алла тағала барлық нәрселердің раббысы бірақ сондай хикмет бар екен осында айтқаны уақи арқылы бізге жеткізілді енді қараңыздар ғалымдар осындай мүтәшаби ұқсайтын аяттарға ғалымдар үшке бөлінген егер әр қайсымыз осы үш мазхабтан бірілді ұстайтын болсақ біз ешқашан адаспаймыз алдымызда үш мазхаб бар үш мазхабтан біріні ұстайтын болсақ та менен жүретін болсақ біз адаспаймыз бірінші мақсат тафуид тафуид деген мағынасыны аллаға тапсыру алланың қолы бар құран кәрімде сәбит болған бірақ қалай не қалайтын алла тағала өзі біледі дейді мағынасыны аллаға тапсырды қараңыздар қандай алламенен ә, әдепті болған алланы ұқсатпаған нәрсеге. біз біз ойлағандай дененің бір мүшесіде қол емес солай алланың қолы бар құран кәрімде сабит болған бірақ оның сипаты немесе сипат емес деген мағыналарға кір, кірмей мағынасыны аллаға тапсырған бұны таи дейді әрқашан мүтажаби аяттарда мағынасыны аллаға тапсыру бұны таффид мазхабына кірген болады екінші мазхаб болса тәууил тәууил деген түсініктеме жасаған бірінші махаб қалай алланың қолы бар құран керімді с болған дейді бұл мазхабта сондай бірақ түсініктеме жасаған ашықтама жасаған алланың қолы бар ол қол бірақ жаратылыс дененің бір мөшесі де емес себебі араб тілінде араб тілінде қол деген үш мағынаға келеді да жаратылған бір қол кейін ә, нығмет құдірет күш қуат мағынасына береді да егер осы жаратылыс дененің бір мөшесідей мағына беретін болсақ ол бізді күпірлікке апарады сондықтан алланың қолы бар бірақ бұлар ашықтама жасаған бұл тәуел деген маса бұл бұл құл араб тіліне сай құдірет ә, нығмет мағынасыны беріп ашықтаған бірақ дәл мағынасын аллаға тапсырған бұны тәууил ғалымдар дейді үшінші ғалымдар болса қара бұл екі мен тәуил алланың сипаты қол алланың сипаты деп, демеген сипат деген біз адамның бір сипаты болады ғой көз құлақ ә, қол бірақ бұлар алланың сипаты демеген үшінші мазхаб болса алланың қолы бар құран кәрімде сабит болған бірақ бұл алланың бір сипат болып ашықтаған сонда не деді? алланың қолы бар бірақ дененің бір мөшесі де емес жаратылысы та де емес дейді дәл манасыны ақиқатын аллаға тапсырған алланың қолы бар оның сипаты дейді бірақ жаратылыс емес жаратылыс қол деген барлық ойымызға келетін жаратылған қолдар хайуан болсын адам болсын қандай болсын жаратылған емес бірақ алланың бір сипаты болады ақиқатыны мағынасыны аллаға тапсырған Бұл, бұларды не дейді алла үшін дәлел деді алланың onu бар сипаты деді бірақ оны пәк етті аллаға ұқсайтын алла тағала еш нәрсеге алла тағала еш нәрсеге ұқсауға пәк деп мазхабыны түсіндірген бізге сондықтан бірінші мазхаб тәует екіншісі тәуел үшіншісі әл ибатз бағана айтқанымыздай бұл үш мазхаб та сәлаф салихтан келген мазхабтар осын дай маңаларды егер біз осы үш мазхабтың бірінде ұстайтын болсақ та біз ешқашан да адас адаспаймыз имам матуриди абу мансур Имам, имам Алашари, тағы басқа ақидағы ғалымдар барлығы бұл мазхабтардан шықпаған сонда ұқсайтын нәрселерге келіп келіп, имам матуриди ақидасын оқитын болсақ келіп келіп ұқсайтын нәрселер уал кәффу осындай мағыналарға кірмеу сен үшін жақсы деп өтіп кетеді яғни yani, осындай білмейтін мағыналарды кіріп басқа мағына аллаға басқа мағына беру ол ә, мұсылман үшін дұрыс болмайды сондықтан иншалла истива жалпы не екеніні түсінген болсаңыздар иншалла әлхамдулилла дейміз басқа сұрақтар бар ма иә ашари мазхабы ашари мазхабы бірақ ашариме ашари менен имам матуридің мазхабында ешқандай айырмашылығы жоқ бір кейбір сипаттарға келіспеушілік жасаған бірақ барлығы хақ мазхабтар имам матуриди мазхабы имам азамның мазхабын ұстанып келген да имам матуриди ешқашан имам азамның сөзіне шықпаған имам азамның ақидасы қалай болса имам матуридидің ақидасы солай демек имам махабдың махабын ұстанып жүргендер имам матуриди мазхабын алған имам әл ашари шафи мазхабын алған иә иә солар, солардың жолын ұстанып келген имам имам матуриди біз жақта болған имам әл ашари араб елде болған Екі екі жақтан мұсылмандарға үмміт мұхаммадға көп ақидасын түзеткен ақида өте маңызды нәрсе ақиданы адам ақидасы түзетсе сондай ғибадат жасағанда мен қандай ұлық раббыға ғибадат етіп жатырмын деген иманға келетін болады адам алланы қалай сондай аллаға мен ғибадат жасаймын ол ештеңеге ұқсамайды барлық нәрселерге пәк осындай аллахқа иман етуімізді алла тағала нәсіп етті альхамдулилла иә басқа сұрақ болмаса онда صار غامزت سجد ان شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك. الله تعالى يستجن سجد المزمنين. اما ليتو مزن نصيب بسن الم نصيب ان شاء الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وأصحابه اجمعين. الله غامر نطول المزن ان شاء الله.